Solay buldun mu? Solay buldun. Ha yani sen dedim Dilmurat tınlamıyorsun mu? Dilmurat tınlamıyorum. Min sana Dilmurat'ın götürün ayıtayın dedim. Min bürüyordu zaman da mıyız? Bırak onun götürün. Bir götürükte ayıtkan adam dedim. O iş kaçan olamalar onların sözünü algan emez. Üçgen bükül dünyaya götürük tüzerle oturdu. Ama sayt deki nasıl var o? İnternette. Ben özüm ustazımın adını yazdım da saytı basıp versem Dilmurat'ın saytı çıkıp çıkmadı. Dilmurat'ın saytı çıkmadı. Sonra Dilmurat yazıp oturan şeydi. Ben 93'ten 94. yılları Alaaddin Mansur'da sabah aldım deyip yazıp otur. Ettim oğlum ömür Alaaddin Mansur'da sabah aldım. Sol tek menin sabah aldım. Sol özüm mü? Jurtun bari biledi. Men o şerde oturgan köbü biledi. O tek menin sabah aldım. Alaaddin Mansur'da men sabah almasam o tek menin sabah aldım. 5 yıl okutkam onu 2 yıl emes. Keyin okuwdu bitirip kaytıp kelgenden keyin de jäne kaçan ketkenşe okuttum. Menden başka onun ustazı bolgan emes bu jerde. Ana Rahmatjan aga da 1 yıl okudu mı? 1 yıl okudu. Başka hiç kimde okukan jok ol. Men aytam olsa sol jändegi Madinaya mına baradı. Jamiat İslamiyada okudu. Jamiat İslamiyada İslam Üniversitesi'nde Dilmurat'tan jaksı okkandar bar. Didar деген жигит мисалы. Мумтаз мен окуган. Мумтаз тек 5 мен окуган. Ол Дилмурат 5-и да бар, 4-ү да бар, солай окуган. Бирок Дилмурат аналардан көрө не жогору билим. Эки жогору билим болду. Өйткени ол бизде Уммахатул Кутуб окуган. Уммахатул Кутуб деген китеп негиздерин окуган. Ал эми Шавкани деген имам Шавкани деген киши бар. Ол киши үлкөн ғалым болгон адам. Нейл Аутар деген Fatıl Kadir degen tafsirlerden iyisi, Nail Autar degen jalde hadis kitap yazgan adam. Sol adamın ömür bayanını okuyan kezde, kaysı kitaplarda okuyup degen kezde, Ümmühatül Kütüb deyip, so, tek biz sabah beredin kitap yazıp olgan. Bir ek kitap kozulgan bolsa kozulgan, negizgi biz kaysı kitapta sabah beredin bolsa, sol kitaplarda Ümmühatül Kütüb de, mına kitaplarda okudu, pelen ustazlar deyip yazgan. Мен айтам, біз оның фундаментін мықты қылдық та, ол сол жерде оқығандардан жоғары болды. Егер, мәселе мынау, Азхар Шарифті айта алайық. Азхар Шарифті оқып отқан жігіттердің ішінде ең мықтысы Сартбек Басқар. Сартбек Басқар да мынау Нұралылардың серігі болған жігіт. Сол осы жерде құйып жіберілік фундаментті сонымен ар жаққа қарай алып кетті. Болмаса сонымен бірге оқып отқан жігіттер бар. Одан жақсы оқып атқан сол несінде де университетінде. Бірақ олардың дәрежесіне жете алмайды. Неге? Фундамент жоқ та оларда. Мен айтам, сен Дилмұратың мен жетеді осының өзі өтірік. Кімнен сабақ алған жасырып отыр. Мейлі енді мәселен анау сайтта мәселен біреуден ұялған шығар. А бірақ жаңағыда өзінің шәкірттеріне солай деп айтқанда ол. Маған оның менің ұстазым деп мойындау керегі жоқ. Бірақ өтірік қой ол. Өтірік айтуды пайғамбар әлейхиссаламнан келіп сұрады. Момын адам қорқақ бола ма дегенде иә болады деді. Момын адам сараң бола ма дегенде иә болады деді. Момын адам өтірікші бола ма жоқ өтірікші болмайды деді. Сонда сахаби әйелдер сұрады: "Ей Расулла, біз балдарымызды шақырамыз" деді. "Е, пәленше бері кел, мынаны беремін" деді. "Қолымызда ештеңе жоқ" деді. Сол өтірік бола ма дегенде пайғамбар әлейхиссалам сахаби әйелдерге айтты: Әл-күдәйбәті түктәбі күдәйбәтін деді. Кішкентай өтірік, кішкентай өтіріктік жазып қойды деді. Соның үшін оның қандай мақсаты, қандай қаразы оны Алла Тағала біледі. Біз енді оны осы себептен мүлдем есептен өшіріп тастау керек деген мағынадан ұзақтамыз. Бірақ олардың бір шейхтерінің бір несіне апарды мен. Апарғанда жұмысы жаңағыдай тек біреуді жамандау. Екі телефон қойып қойған пәленше Кувейттің әмірін кәпір деді. Түгенше пәленшенің әмірін кәпір деді. Ең жаңағы ғалым деп отырған адамдарды содан мен айттым мынау оң дедім сен бұған қайтып сендер бұны шейх деп жүрсің деп содан кейін үлкен ұстаздар жаңағы бұлар Мәдхалид дейді ғой Мәдхалид деген шейх Роби Мәдхалид деген кісінің жолында жүрген үшін бұларды Мәдхалидтер дейді шейх Роби Мәдхалид деген кісі келіп айтыпты е ана пәленше адамды қойыңдар ол адасып кетті деп а ол жаңағы мен айтқан адамды да адасып кетті оны қоясыңдар депті е мысалы қателесіп кетті мынау деген да бұның сөзін алмаңдар деген да содан кейін ол ананың жүре адасқан деп өзінің ұстазын адасқан деп шықты сөйтіп екіге бөлініп кетті мәдхалидтер біреуі мәдхалид біреуі және басқа болып та енді міне қараңыз мақсат не ол мақсат
dinin tamı Müslümanların birliğimiz maksat. Maksat Müslümanların birliğimiz. Müslümanların birliği bulat olsa mı 13 asırdan beri 4 fihi mezhabın en ülkenin müstehab degen amalda tekstirmeyi türüp, zirttirmeyi türüp, bidgat demeydi ne? Başka meseleler de solay. Başka meseleler de solay.